Елімізде сүт өнімдерін шығаратын жүздеген шаруашылық бар. Олардың әр қайсы күніне 100-150 текшеметр болатын ірі қараның нәжісін шығарып тастайды. Ол қатты және сұйық қалдықтар ашық аспан астында құр шіріп жатыр. Отандық кәсіпкер олардан пайдалы органикалық тыңайтқыш жасаудың көзін тапқан. Барып танысып қайтайық. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Соң, қалай деп. Сіздердің жобаларыңызбен танысуға келдік. Төрлетіңіз, жүріңіз. Рахмет. Қуаныш Боранқұлы, жобаңыз туралы айтып беріңізші, немен айналысасыздар? 1999 жылдан бері осы ауылда жұмыс істеп келатырмыз. Ауыл шаруашылығы. Егін егеміз, мал өсіреміз, сүт сауамыз, сиыр сауамыз, сонымен айналысып келеміз. 2013 жылдан бастап органик өндіріспен айналыстық. Сол өндіріспен айналысып, шетелге бидайымызды, чечевицу, лиондарды артамыз. Бірақ соған бір бүгіт бар, тастап тұрған бізді. Органик тыңайтқыш жоқ бізде. Айтқанымен, органическое удобрение жоқ. Но соған қарамастан, бізде өзімізде мал ұстағанда 2000 бас қарамал бар. 2000 бас қарамалда 600 сиыр, сауылы сиыр. Ода малдың қиы көп. Малдың қиы көп болғанда, сол қиын 90% пайызы сұйық қиы. Соны егер өндірсек, онда біз ана органикті айтқыш тауып, экспортқа шкене жағдайымыз жүзіп, көтеруге болушы еді. Қуаныш Боранқұлының шаруа қожалығы Ақмола облысы Ақкөл ауданы Еңбек ауылында орналасқан. Ол 20 жылдан бері мал өсірумен айналысады. 1500 асыл тұқымды сүтті сиыры бар. Кәсіпкер 2013 жылдан бері егістікті де қолға алған. Соңғы 5 жылдың ішінде өнімін экспортқа шығаратын ірі компаниялардың біріне айналды. Бұл жобаңызды жақынырақ таныстырып кетсеңіз. Ескі базарды реконструктив етіп, жөндеп, ыңғайын тауып сүйткеміз. Ну, биыл алғашта мына жаңа комплекс салайық деп отырмыз. Жаңа комплекс. Жаңа комплекста 1200 сауылы сиыр болады. 1200. Оның бәрі сұйық қи болады. Сұйық қи. Соның бәрін бірге байластырып, бәрін қосып, бір сондай бір шешімге келдік. Бүкіл сұйық қи жиналады, септикті де жай айтқан, негізі предлагон жүр. Сол предлагонада бізде қоятын бір оборудование, сепаратор, биореактор, соны сепарирует етіп, сұйық қиды бөлік алып, қойы қиды бөлік бөліп, сұйық қиды лагунаға төгіледі, осындай лагуналарға. Сонда лагунаға төгіледі, жарты жылдай тұрып, 2 ай ма, 3 ай ма тұрады, оған біз ученыйлармен қосымшама жұмыс істеп, бір консорциум ашып, олар бізге бір биопрепараттарды осында қосады. Сол тез өзі өңдеу үшін. Ал сұйық қойы құйды, біз оны биореактордан обеззараживать етіп, күйдіріп, соны қайра оны безотходный қылып, сиырдың астына подсилка ретінде төсейміз. Кәсіпкердің иелігінде 13673 гектар жер бар. Ол бидай, жасымық, аспыршақ, нот, зығыр сияқты дәнді дақылдарды өсіреді. Халықаралық талап бойынша бұлардың бәрі органикалық жолмен алынуы шарт. Сол себепті өндіріске жасыл технологияны енгізу көзделіп отыр. Оған қажетті заттардың бәрі қолда бар екен. Бізде мал көпті қаншама өзімізде қи бар. Соны дұрыстап өндірсек, сол как раз сол мәселе шешіледі. Ол жағыз менде емес, бүкіл сауыл сиыр ферма ұстап тұрғанда сондай проблема болып тұр. Біз қазір мынау сұйық қиды далаға барып, поляға барып төгеміз, утилизировать етеміз. Жайдан жай төгіп отырмыз. Егер оны ысқып өндірсек, ол қаншама бізге пайдалы болады. Жобаны іске асыру үшін қанша мөлшерде грант алдыңыздар? Грант тұттық, әлі тендерларын қойдық, әлі шешім неткен жоқ, оборудование келген жоқ, алайша күзге келеді деп тұрмыз. 490 Всемирный банктен берді, 172 миллион өзіміздің қаржымыз. Соның бәрі 662 миллион болып тұр. Қазір қанша жұмысшыңыз бар? Келешекте тағы қаншауын алға алып отырсыздар? 120 жұмыскеріміз бар. Егер мына кешеннің құрылысы бітетін болса, тағы қанша кісі аласыздар? Тағы қосымша бізде қазір кісі жетіспейді.
Ауылда кісілер жоқ жұмыс. Қазір бір 30 адам жай алайық деп тұрмыз. Оған кісі болмай тұр. Кісілер ауыл шаруашылықтарға жұмыскерімізге үй салып отырмыз. Оған үй салдық. Шетелге мысалы өткізіп отырсыздар ғой. Ол идея қайдан келді? Мысалы, неге біздің Қазақстанға сұраныс көп болып тұр? Өзі Қазақстан жері бай, Қазақстан жері табиғаты қандай. Ауа таза, жері де таза. Соның бәрі өзі ойға келіп отырды, итеріп отырды бәрімізді. Шетелге неге шықпаспыз? Шетелден валюта келеді. Өзі біздің бидайымыз бәрі де таза. Бірақ оған дұрыстап өңдеп, дұрыстап сертификат етсе, оны шетелге шығуға болады. Қажақ объем жақсы оны технологиясы қиын. Қуаныш Боранқұлы, енді кешеннің жобалық сызбасымен таныстырып өтсеңіз. Мына проект 1200 сауыл сиырға. 1200 сауыл сиыр, екі базасы бар. Біреуінде 700 баз, біреуінде 500 баз. Дайынның залы карусель деп аталады. Карусель, автоматический карусель. 40-50 сиыр қолма-қол сауылатын. Оның үстіне бұзауларды қай жер өсетін, қалай сүт беретін, жақта родильный отделениесі бар, спецкорпус. Мына жерде нетілі бұзауларға малдар несі бар өскен, осындай ферма. И мына жерде предлагуна бар. Қай жерге бүкіл сұйықи трубамен навозоудаление осында ағады. Осында сосын біз өндеп, мына жерде сепаратор, биореактор, осындай шлангов система осы жерде тұрады бәрі. 662 миллион осы кешеннің түгелде құрылысына кететін сома, иә? Бұл оған кетпейді. Бұл қияғатын, сосын оборудование сем жер, сепаратор, биореактор, шланговая система, лагуналарға, труба, соларға кетеді. Бұл бір несі жері, Қазақстанда ондай жоқ, мына шланговая система деген, шлангының 8 шақырымға дейін біз сұйық құйды лагунадан, шлангымен апараламыз. Мәшінемен апармай, бөшкемен атау, трубамен өтін шланговая система, инновационный бір сонда бір технология бар. Соны бірінші рет біз қолдап пайдаланамыз Қазақстанда. 1949 жылы бір топ ғалым Мысырдағы фараон жатқан пирамиданы ашады. Бұл тарихи сәттің куәгері болған америкалық ұшқыш мәйіттің қасынан бір уыс бидай табады. Көп ұзамай әкесіне әкеліп берсе, ақсақал оны егіп, одан өнім көреді. Мына тұрған бидай сол пирамидада табылған дәннің тұқымы. 10,000 жыл жерде жатқан ғой пирамида. Соны өсіріп көрейік деп, өсіріп көрсе, ол шықты. Бірақ сапасы жақсы, бірақ орожайын істейді ғой, аз. Сосын олар сондай жақсы екен біліп тұрды, бірақ оны қалай өсіру, ешқандай орожайын істемейді. Орожайын істемейді, бағасы да көп емес. Бірақ соны сақтап, әр күнгеден ақырын-ақырын келеді. Ол өсіретін қазір Канада мен Америкада ғана бар, Қазақстанда менде ғана бар. И Австралияға өсірік деп отыр. Европаға кемейді, Европада удобрение химия көп. Қандай қасиеті бар, не бар құрамында, не жоқ, не үшін бұл керек? Бұл қарасаң біріншіден жай бидай емес, бидайдың атасы дейміз мысалы. Бұл сорт емес. Ол сорттар селекционері шығарады ғой, бір сортты бұрын 15 жыл шығарады. Бірдеме қосады, апеляйт етеді. А бұл таза ретінде сақталған. Таза ретінде сақталған, сондықтан бұның өте сапасы да жақсы. Ана қазір көп аллергиямен ауырады ғой кісілер. Аллергиямен ауырғанда көбі мында глютен аз. Глютен аз болғанымен сосын сапасы жақсы, гликовинасы, качествосы жақсы, химия пайдаланбаған. Сондықтан бұл шетелде өте осыны каша ретінде жейді, макарон ретінде жейді, мюсли ретінде жейді. Көп не шығарады бұдан. Біріншіден тазалығын, глютен аздықтан. Дәмі өте айтады дейді, орехово кремі дейді. Орехово кремі жаңа макароннан жасаса осымен. Сүтінде шығарады дейді осыны, қалай шығаратын білеміз, сүтінде шығарады дейді осы қарасаннан. Бұл дайын емес, бұны әлі тазалаймыз. Бұны тазалағанда біз семеновский линия алдық. Семеновый линия алдық, Петкус деген немецкі үлкен компанияныкі, өте номер бір дейді шетелде, соны алдық. Оның үстіне қосып, біз еще тағы үстіне қосып, оптоселектор, фотосепаратор жайда, фотосепаратор дейді, ол фотосепаратор жоғар, оптоселектор деген. Оптоселектор деген мына бидайдың ішін қарайды, рентген ретінде, УЗИ ретінде қарайды. Ішінде зародышы бар ма екен,
дұрыстап тазылап, оны басқа түр-түрімен, басқа бояумен бәрін бөліп, қараны, ақтан, сарыдан бәрін бөліп, оптоселектор таңдап-таңдап соны бөліп, сосын тазылағаннан кейін жаңа қапқа саламыз. Сосын шетелге жібереміз. Кәсіпкер биыл шетелген 1500 тонна астық жібермек. Әрине, бидайдың шығымы жақсы болса. Американы алып келдік деп, е? Жалпы соны қайдан естіп білдіңіз? Интернеттен іздестіп, жігіттерден сұрастырып, шетелдің жігіттерін, солармен связьдерім бар. Солар айтқан, осылай штат Монтанада да бар. Бір кісі осыны өсіред, соны көрді. Сол кісіні тауып алып, сол кісіні Қазақстанға шақырып, сол кісі маған жаңа дәндерін беріп, соны өсіріп, осы жақта испытанияға беріп, сұрты испытательный участкаға. Сосын организм сертификаты қазір шетелге соны артып отырмын. Жыл сайын 13-ші жыл жаңа бастап, сонымен айналысып отырмын. Сонда қанша тонна алып келдіңіз ең алғаш? Ең алғашқа келгенде бір контейнер әкелдім 20 тонна. Содан бері айналысып отырмын. Ол да өте оңай өсіретін емес, оның өз технологиясы бар. Ол осында пісе ме, піспей ме, үлгере ме пісуге. Оның нормасы бар, қалай есеппен себу, қалай себу, қай күні себу. Оны өте үйренгенше, жобасын тапқанша, сонда біраз неге үйрендік. Технологиясы деп дұрыс, сонда қандай күрделілігі бар бұлар? Бұл піспеуге мүмкін біздің климатымызда. Бұл нормасы бар, қандай жерге қанша ол, несін бидайын салуға. Миллион деп санайды, килограммен санау керек па. Сосын бұны арамшөп басып кете ме, гербицид пайдалануға болмайды. Оған тағы бұл удобрение керек. Сосын севоворот деген бар, әр нені жылда жыл өсіруге болмайды бір жерде. Сол технологиясын үйренгенше, түсінгенше, сол біраз қиындық болды. Үш жыл жерді демалдыру керек, иә? Бір жерде қанша жыл қатарынан егуге болады? Негізі жай традиционный технология дейді, одна да бір жерде егу болмайды. Но жер демалу деген бұл органический өндірісте онда жоқ. Өйткені бұнда өзі спецификасы бар, өзі требованиялары бар. Жер демалуға пар, біз үйренген пар сияқты демалуға болмайды. Бұл жерге бабовой деген бар, бабовойды өсіру керек, оны қайра жерге көміп тұстау керек. Сондай бір солай демалтады, жердің құнарлығын көтереді солай. Бабуға культура егуге, севоворот деген бар. Бір соң, бір культурадан соң. Но бізді үйренген қара жер, пар деген бұнда рұқсат жоқ. Сертификационный органдар рұқсат бермейді, қара жер демалсын деп. Өзі бір сондай технологиясы бар. Және 2013 жылы 20 тонна алып келіп ектім дедіңіз, иә? Сонда 20 тоннадан қанша тонна шығардыңыз? Бұның урожайы көлемі көп болмайды. Бір 7 центнер, 8 центнер шығады. Сосын бір жылы піспей қалды, схожесі болмады, келесі өсірімі. Қиындық біраз болды, бұл көп урожай іспеміз. Өйткені гербицид пайдаланбағасын, удобрение пайдаланбағасын, көп сондай сапа не бермейді, урожай іспемейді бұл. Яғни, сіз еккен кезде қанша тонна егес, үстіне қанша түседі, соны айт кетсеңіз. Мысалы, былтыр қанша ектіңізде, қанша түсті? Бұлай жалпы жай айтқанда, біз жай өзіміздің бидайды еккенде бір гектарға 120-140 килограмм егеміз. Бұны 200-220 килограмм егу керек. Біздің орташа есептегенде урожайын салғанда өзіміздің бидайымыздан 10-12 центр, 13 центр аламыз. Жоғары 15 алуға болады. А бұныкі ең көп берсе 9 центр береді, 10 центр ең көп береді. Көп бере алмайды бұл. Но бірақ бағасы жақсы. Но оны бағасы жету үшін урожайыңыз көп алмайтын арамшөп басып дейді. Хорасан бидайын тұтына ма? Сұраныс бар ма біздің елде бұл бидайға? Біздің елде ондай баға бере алмайды. Шетелде оның бағасы бар, жақсы. Сондықтан шетелге. Бізде ондай баға бере алмайды. Аз баға ондай біз өзіміздің затратқа сыймаймыз. Затрат берген затратқа біз сыймаймыз, сондықтан біз шетелге жібереміз. Қазақстанда алмайды Хорасанды? Қарасанды алмайды Қазақстанда. Қазақстанда Хорасан бидайының бір тоннасы 100 евро болса, Еуропа мен ақшта оның құны 500 евроны құрайды. Сол сияқты жасымық пен зығыр бізде 300 болса, Еуропада 1500 евро. Нұт пен аспыршақтың бағасы Қазақстанда 200, ал шетелде 800 евро тұрады. Бұл әрине органикалық жолмен өсірілген дәнді дақылдардың құны. Біздің елде өкінішке орай
таза табиғи өнімнің сапасы бағаланбай отыр. Сіздер сонда Қазақстан үшін емес, тек шетел үшін ғана өсіріп жатырсыздар ғой қазір. Қазақстанға өсіргенмен өзі рынок кішкентай, шетелге рынок үлкен. Шетелге шығу керек, экспорт керек, валютный выручка керек бізге. Бағасы жақсы ол жақта. Оған жету үшін әжептүр біраз қиыншылық көрдік. Бұл енді органикалық жолмен алынған дәндер ғой. Иә. Қазақстанда органикалық өсімдіктерге қаншалықты сұраныс бар, қаншалықты бағалайды? Ол келешекте болады, әзірше ондай жоқ сұраныс. Келешекте болады. Жалпы Қазақстан бойынша сіздер ғана органикалық түрде өсіреді деп айталамыз ба, әлде Қазақстанда басқа? Жоқ, қазір көбейіп отыр жігіттер, көбейіп шаруашылықта көбейіп отыр, органиктар өсіріп отқан, шетелге жіберіп отқан көбейіп отыр. Қазір өзімізде бір ұжым бар, органический бренд шығардық, зонтишный бренд органический. Қазір ассоциация құрып отырмыз. Қазір өзімде 3719 гектар органикпен айналысамыз, қалған 10000 гектар традиционный технологиямен айналысамыз. Екі бөлгенбіз, негізі органика түбі көшік деп отырмыз. Өйткені табыс көп органикалық. Табысы болады, бұл өсіп келе жатыр. Жыл сайын 25%-ға пайызға дейін өсіп жатыр. Шетелдікте біріншіден денсаулығында өздері бәрін күтеді. Екіншіден олардың жағдай тұрмысы жақсы. Қаражаттары бар. Бізде денсаулық аса дұрыс күткісі келсе де әлі нетіп жатқан жоқ. Екінші қаражатқа байланысты ғой. Қаражатқа байланысты. Өйткені ан жақ қымбат болғаны біз сол жаққа тартамыз. Жаққа бұндай бағаны біз сыймаймыз. Затратымызға сыймаймыз. Сондықтан, қазір еліміз көтеріп келе жатыр, жағдай көтеріп келе жатыр, ойлаймын, ол органикті бізде де жақсы жолға түседі. Елімізде органикалық ауыл шаруашылық дақылдарын өсіру үшін биосубстрат дайындайтын отандық технология жоқ. Ал шетелдерде оның ішінде Ресей, Германия, АқШ сияқты бірқатар мемлекеттер өсімдіктерді органикалық тыңайтқыштардың көмегімен өсіріп отырғандарына 10 шақты жыл болды. Біздің елде күні бүгінге дейін дәстүрлі жолмен іске асып жатыр. Яғни сиыр қорадан шыққан көң тікелей егістікке төгіледі. Ол ауаға аммиак, метан, күкірті, сутегі сияқты улы заттарды бөледі. Сондай-ақ қидың құрамында адам мен жануардың денсаулығына зиян, жүздеген бактерия бар. Қаныш Боранқұлы, сіздердің шаруашылықтарыңызда қанша ірі қара бар? Бізде 2000 бас ірі қара мал бар, оның 600-і сауы сиырлар. Жылқымыз бар шамалап. Сол сиыр сауып сүтін Павлодар алып кетеді. Ауыз сүт деген, бұрын фудмастер деген болған. Өзімізде переработка жоқ, кейін көре жатамыз қойып, мына жаңа комплекс алғаннан кейін. Сондай жұмыстарды істеп жатырмыз. Сүт қана сатамыз. Егін егеміз, органикамен айналысамыз. Семеновский хозяйство бізде. Шаруа қожалығында күніне 6-7 тонна сүт алынады. Өздері сүт өнімдерін шығармайтындықтан отандық компанияларға сатады. 1 тонна сүттің бағасы 120 мың теңге. Сиырлардың қалдығын өңдеу үшін кешен салуға не түрткі болды? Органикамен айналысқаннан кейін, сосын мынау шетелге экспорт, президент айтып отыр, экспорт айналысу керек. Соның бәрі ойластырып, есептеп, соған өзіміз жеттік. Күніне қанша тонна қи шығарасыздар? Бір сиырдан орташа есептегенде 60 литр сұйық қи шығады. Ол есептеңіз. 1000-нан қаншама сұйық шығады. Күніне біз 16 тонналық ржетемен күні 10-12 бөшке тасимыз далаға. Сұйық қиды. Сиырдың нәжісінен шығатын органикалық тыңайтқыштардың басқа тыңайтқыштарға қарағанда ұтатын тұстары қандай? Сиырдікі өзі асқазанына байланысты бәрі органик. Жердің құнарлығын, жердің пайдасын да өте жақсы. Органика ғой, ол химия, минеральный удобрение емес. Чист органика. Жерге жетпейтін органика. Біз минеральный жасаймыз, ол органика болмағасын. Органика тыңайтқыш өзі шамалы, жоқ. Сондықтан минеральный жасап жатыр. Біз мына өзімізде бар.
Сондықтан ол пайдасы өте зор. Шаруа қожалығында жұмысшылардың орта шайлығы 106 мың теңге. Одан бөлек әр 90 сайын шөп, отын, тұрмыстық заттар беріліп отырады. Кәсіпкер қарамағындағы мамандардың білімін жетілдіру үшін шетелдерге де жіберіп тұрады екен. Өзіміз специалистерімізді шетелге жібереміз. Украинаға жібереміз, Германияға жібереміз. Үйретіп. Қазақстанда учебный центр бар. Биылдан бастап, мынау украинский бір компания бар, украинская молочная ассоциация, Dairy Global деген. Солармен өзімізде центр ветеринарный обслуживания аша кетіп отырмыз. Оған уже атамекен арқылы көмектесіп отыр бізге. Старший сеньор деген программа бар. Сол бойынша центр ветеринарный обслуживания украинцтермен бірге аша кетіп отырмыз. Жаңа өзім жұмыскерлерімізді үйретеміз, жаңа жақтың технологиясын үйреніп. Біз Қазақстанда да оқуға жіберіп отырмыз. Бізге де үйретеді. Но шетелдің енді передовойлары сол жақта ғой. Соларды көріп, жыл сайын оқуға жіберіп, жыл сайын сөйтеміз. Өйткені Қазақстанға жаңа-жаңа жүріп отыр. Олар да бұрын кеткен. Соларға біз жетуіміз керек. Сондықтан біз шетелге жіберіп отырмыз. Қазақстанда қалып. Технологтар жібереміз, ветврачтар жібереміз, өзіміз бригадирлар жібереміз, специалистер жібереміз. Көріп, істеп, үйренсін деп. Нақты мына органикалық таза өнім шығару үшін сонда білім алып жатыр, иә? Жалғыз органика емес, мынау мал шаруашылықпен сүт жағынан, ет жағынан, мал жағынан сонда солар бірге жібереміз. Ол жалғыз бір узко направленный емес, осыны ғана үйреніп көреді. Бәрін үйреніп көреді. Жібергесін ол жоқ. Бар ұсынуға әжепті қаражат керек, сол бәрін іріктеп қараймыз. Соның бәрін қосып үйренсін деп. Қуаныш Боранқұлұлы дәнді дақылдарды органикалық тыңайтқыштың көмегімен өсіру үшін өнімді инновацияларды ынталандыру жобасын басқару тобының көмегіне жүгінген. Мамандар кәсіпкерді органикалық таза биопрепарат жасап шығарған отандық ғалымдармен таныстырып, бірлескен үш шақты жобаны қолға алып отыр. Жобаның ғылыми жетекшісі биология ғылымдарының кандидаты Зинегүл Сармузина. Ғалым малдың көңіне биопрепарат қосу арқылы байытылған тыңайтқыш дайындамақ. Есть проблемы. Қазақстанда органикалық таза өнім шығару саласында шешілмей жатқан мәселелер бар. Ең біріншісі, отандық шаруа қожалықтарында білімді, тәжірибелі мамандар жетіспейді. Екіншіден, биосубстрат, биотыңайтқыш жасайтын технология жоқ. Шаруашылықтарға сертификат беретін мекеме де жасақталмаған. Сол себепті осы жоба арқылы түрлі мәселелерді шешпекпіз. Басты мақсатымыз органикалық таза дәнді дақылдарды өсіру үшін қажетті тыңайтқыштарды жасау. Бүгінгі таңда әлем елдерінде органикалық егіншілік алдыңғы қатарға шығып отыр. Таза еш қоспасыз дайындалған азық түлікке деген сұраныс күн сайын көбейіп келеді. Оның бір жылдық мөлшері 20-25%-ға артқан. Ал Қазақстан жері органикалық егіншілікті дамытуға өте қолайлы. Оны халықаралық сарапшылар растап отыр, алайда органикалық өнім шығару саласы ақсап тұр. Бұл грант өндірістік секторлардың консорциумы құруға арналған гранттар болып табылады. Бұл гранттардың ең басты мақсаты бұл өндіріспенен ғылымды біріктіру. Осы мақсатта, яғни екеуінің арасында, мысалы қазіргі қазақстандағы жағдайды алып қарасақ, бізде көбінесе өндіріс ошақтары өз алдына, ғылым өз алдына жеке-жеке өздері әрекет етіп жатыр. Сондықтан да осы екі үлкен бағытты бір-бірімен біте қайнасу үшін осындай гранттарды шығарылған болатын біздің тараптан. Яғни осы екі бағытты бір біріктіру мақсатында осы гранттар іске асырылып жатыр. Бұл жерде Биомикстің тарапынан еңбек жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне ғылыми қолдау көрсетілетін болады. Яғни жаңағы ғылыми қызметкерлердің ойлап тапқан бактериялар консорциумын осы еңбек компаниясындағы ірі қара өсірудегі фермалардағы шығатын мал қиларына енгізіп, содан біріншіден жаңа жасыл технологияға негізделген жаңа биосубстраттарды өндіру, сондықтан да соны осы технология негізінде шығарылатын қидан шыққан қалдықтарды малдардың астына төсем ретінде қолдануға арналған жаңа технологияларды енгізілу көзделіп отыр. Осы жоба осы үстіміздегі жылдың қаңтар айынан бастап іске асырыла бастады. Жоба жалпы
2020 жылғы 31 желтоқсанға шейін іске асырылатын болады. Бір өкініштісі, органикалық таза өнімдер шетелдерге экспортталып жатыр. Шаруа қожалықтары дәнді дақылдарды өз елімізде сатқаннан гөрі шетелге артқанды жөн көреді, себебін айтып еттік. Кәсіпкерлердің бетін бері бұру үшін халық генетикалық түрлендірілген өнімнен бас тартып, отандық табиғи азық-түлікке сұранысты көбейтуі қажет. Бұл ұрпағымыздың келешегі үшін маңызды. Бұл жобаға Қазақстанның ет-сүт одағына мүше 37 отандық компания қызығушылық білдіріп отыр. Жақын арада тараптар келісім шартқа қол қояды. Кім біледі, ел болып органикалық таза өнімге өтерміз.